Сәлеметсіздерме. Бүгінгі тақырып, көріп отырсыздар, электрон спиннің операторы деген. Өткен сабақта бір маңызды мәселені қарастырып едік. Ол сутегі атомының құрылысы дейік. Сутегі атомы ең қарапайым атом. Ол соған байланысты үшін әрбір теорияның жетістіктері көрінеді, әуелі соны шығару керек. Ал енді формулалар көп болған шығар, бірақ негізінен Шрёдингер теңдігі, теңдігінің шешімін табамыз. Шешімі қатармен өрнектеледі, бір ұзын формулалар. Бірақ бәрібір мен айтайын дегенім, сутегі атомында электрон біреу тұғын. Ядро, ол протон. Так, айналасында бір электрон. Сондықтан барлық жаңа теориялар осындай бір ең негізгі қарапайым есепте тексеріледі, результаттарын көресіздер. Мысалы, бір кішкентай бір нәрсені айтып кетейін. Ана Бор теориясында сол сутегі атомының энергиясын қарастырып тапқан. Бірақ ана бір N деген бір кванттық сан бар оның ішінде энергияның формуласында. Классикалық физикада сол N деген 0-ден басталады. 0, 1, 2. Ал 0-дің болуы жалпы дұрыс емес. Жоғы. N0-ге тең деген. Сосын N0-ге тең болса, ол шексіз болып кетеді, 0-ге бөлініп. Сонымен классикалық физика соны түсіндіре алмайды. Ал біздің квантық механикада қазіргі ана формулалардың бәрін жазып, ең соңында байқасаңыздар, N деген бірден басталады. 1, 2, 3, 4. Сонда көріп тұрсыздар, мынау жаңа теория, бұл енді нақты теория, нағыз теория. Бор теориясы деген ол жартылай классикалық теория. Шын теория ол квантық механика. Сонымен квантық механика сутегі атомын өте жақсы түсіндіреді. Жақсы, біз енді әрі қарай қозғалуымыз керек. Әрі қарай болғанда енді бір күрделі атомдарды қарастыру керек дейді. Бізде енді ондай не жоқ, енді уақыт жоқ, там күрделі атомдар, сосын ол бір өте қиын нәрсе, ұзын нәрсе. Біз бірақ, мысалы, Менделеевтің периодтық жүйесін қарастырамыз. Квантум механика бойынша. Жақсы, жәменен енді көп атомды молекулаларды қарастыру үшін қосымша бір математикалық аппарат керек. Сонымен бүгінгі тақырып электрон спиннің операторы. Бөлшектің орбиталдық моменті болады. Оны LX, LY, LZ деп белгілейді. Ал енді эксперименттен, мысалы, барлық бөлшектердің ғой, но электронның тағы да меншікті моментің бар екені анықталды. Дәл экспериментте, мысалы, L0-ге тең дейік, L0-ге тең болса магниттік өрісте бөлшектің ағыны бөлінбеу керек. Ал ол екіге бөлінеді экспериментте. Бәрі анықталған, сосын спиннің проекциясы табылған, оның екі мәні болады екен, плюс-минус H бөлінген екі. Сонымен электронның орбиталдық моментпен қатар, тағы да өзінің меншікті моменті бар. Ол бір өзінің ішкі құрылысына байланысты сондай нәрсе. Сол меншікті моментті спин деп атайды. Спин деген ағылшыннан аударсақ, ол деген бір айналу деген спин деген. Сонымен, бірақ оны да енді қарапайым түсінуге болмайды бір спин деген шар, электрон деген шарик ол өзінің осы бойынша айналып тұр, сондықтан оның спині болады деп айтуға болмайды, өйткені ол өте күрделі. Бірақ меншікті моментінің бар екені белгілі, ол спин. Жақсы, енді осы спинді суреттеу үшін біз бір операторларды алуымыз керек қой.
Вот сол арта моменте оксас без спиннинг операторна ламыз. Оны SX, SY, SZ деп жазып койды. Проекциясы оның плюс-минус H бүлгенде 2 болады, тек 2 вақ болады деп. Ал енді оны сипаттау үшін енді 2 ақ мәні осы. Бізге матрица керек, анықтауыштар керек. Сонда мына жерде бір матрицалар жазылып тұр. В общем, жақсы матрицалар. Ал енді спиннің операторы да жазылып тұр. SX, SY, SZ. Олардың коммутативтік формулалары берілген. Оны ұқсас ана, LX-ге ұқсас нәрсе. Так, әрі-әріп. Так, мына жерде коммутативтік формулалар тағы да жазылған осы спин үшін. Енді бір оның меншікті мәндері болады. Мұның бәрі де формула шығарған кезде керек нәрселер ғой. Жақсы. Енді бір өте маңызды бір тақырыпқа келіп отырмыз. Бөлшектердің бірдейлік принципі деген. В общем, кванттық бөлшектер, олардың толқындық қасиеттері бар. Сондықтан біз қазір тіпті бөлшек па, толқын ба, соны да білмейміз. Сонымен микробөлшектердің қозғалысын бәрін үшін басқаша сипаттау керек, квант механика бойынша сипаттау керек. Сонымен осы жерде бір мынадай бір принцип бар. Кванттық бөлшектер абсолют бірдей. Оларды бір-бірінен ажыратуға болмайды. Енді ол бір эксперименттен алынған түсінік деп ойлайды. Жақсы, егер мысалы бір бізде бір екі бөлшек болса, біз соны бір толқындық функциямен сипаттайтын болса, егер осы бөлшектердің орны ауысса, толқындық функция өзгермеу керек қой, ықтималды өзгермеу керек, өйткені бөлшектер бірдей. Осыны біз оператор арқылы сипаттауымыз керек, сонымен біз мына жерде орны ауысу операторын қолданамыз. Ол оператор әсер еткен кезде бөлшектердің орны ауысады. Орны ауысатын формулада координаттың алмасуымен көрініп тұр. Ал енді біз оның меншікті мәнін тапсақ бұл оператордың, ол плюс-минус бір болады. Сонымен былай болып тұр. Егер біз орны ауыссақ бөлшекті, толқындық функцияның плюс-минус болып өзгеруі мүмкін. Бірақ ықтималды бәрі бұрынғыдай қалады. Жақсы. Ал енді осындай мәселе болса, бөлшектің бірдейлігі, онда формула бойынша қарастырсақ, біртүрлі орны ауыстырған кезде ана плюс минустың шығуы ол былай. Симметриялық функция болса плюс болып шығады, антисимметриялық болса минус болып шығады. Енді осы біздің бірдейлік принципті, осындай бір мәселе шығып тұр, өте маңызды, ол былай. Енді кванттық механикада тек қана симметриялық және антисимметриялық толқындық функция қолданылады. Басқа кез келген функция жарамайды. Ну, екі бөлшек үшін деп жазылып тұр, былай бір формула арқылы симметриялық қылып жасауға болады, антисимметриялық қылып жасауға болады. Осындай бір мәселелер. Жақсы, енді біз жәйменен әрі қарай енді көп электронды молекулаларға, атомдарға көшуіміз керек. Осы жерде бір осы спиннің болуын енді ескеруіміз керек. Жақсы, ол бір енді келесі тақырыпта, келесі сағатта болады. Жақсы, сау болыңыздар.